Mozilla-ның кезекті жобасы виртуалды сайт туралы ақпар беретін виртуалды сайт ашылды. Уақытты тиімді пайдаланған Google Android жүйесінің 5.1 үлгісін жасады. Samsung-тың көзі 4 болды. 360 градусты түсіретін камера өндіріске жіберілді. Бәріңе сәлем. Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлеміне тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Хабарды Google-дың тынбай еңбектенетін мамандар туралы ақпардан бастаймыз. Android операциялық жүйесінің жаңа үлгісі құрылғыларға орнатылғаны сол-ақ екен. Google құрастырушылары оны жетілдіру жолдарын қарастырып жатыр. Lollipop 5.1 үлгісі туралы мәлімет Нидерланд елінде өткен құрастырушылардың The Vox конференциясында айтылды. Nexus смартфонын қолданушының бірі Lollipop 5.0 деген операциялық жүйенің жазуынан кейін MR1 белгісін байқағанын айтады. Ал тәжірибелі мамандар мұндай жазуы бар жүйе міндетті түрде жаңғыртылатын болады дейді. Мысалы, 2.0 индексі бар MR1 кейін 2.1 үлгісіне айналған. Әрине, бұл ақпар жаңарту жақын уақытта шығады дегенді білдірмейді. Бірақ Google-дықтардың бұл іске кіріскендігінің өзі қарапайым қолданушыларды қуантатыны белгілі. Виртуалды шынайылық туралы виртуалды шынайылықтан біле аласыз. Mozilla жобасы осы міндетті атқаратын арнайы сайт жасап шығарған. Тіпті жаз мезгілінде Oculus Rift көзілдірігін қолдайтын браузер жиналған еді. Енді міне отқа оранған түлкі құрастырушылары тағы бір жобаны дүниеге әкелді. Mozilla құрастырушыларының айтуынша, mozvr.com порталы виртуалды сайт тақырыбына арналған. Сол жерде Mozilla мамандары тәжірибе туралы ақпармен бөлісіп, виртуалды шынайылықтың интерфейсінде орналастыратын болады. Бір сөзбен айтқанда осы мазмұндағы мәлімет таратады. Әрине, аталған сайттың бетіндегі контенттен толық әсер алу үшін виртуалды шынайылық көзілдірігі қажет. Бүгінгі таңда бұл жерге Satchel демо үлгісі жүктелген. Бұл WebGL Британия Колумбиясының жағалауымен ұшып өту мүмкіндігін ұсынады. Одан басқа The Polar Sea орналастырылды. Deep ұсынған бұл деректі фильм Арктика тақырыбына арналған. Туынды 360 градус болатын виртуалды шынайылық болып табылады. Виртуалды шынайылық құрылғыларын ірі құрастырушыларда шығаруды қолға алған. Samsung компаниясы камера жасағаны жөнінде мәлімдеді. Бұл жолы да құрастырушылар көп ойланбастан жаңа құрылғыны Project деп атаған. Project Beyond виртуалды шынайылыққа арналған бейне түсіретін құрылғы. Әзірге камера Samsung өнімі болып табылатын Gear VR көзілдірігімен жұмыс істейді. Бұл диаметрі 30 см болатын пластикті дөңгелек. Айналасына 16 дана Full HD камералары орнатылған. Олар секундына гигапиксель 3D бейне түсіреді. Project Beyond арқылы виртуалды шынайылық көзілдірігіне арнап тікелей таралым жүргізуге және бейне түсіруге болады. Samsung-тың зерттеулер бойынша вице-президенті Пранав Мистридің айтуынша бұл мүмкіндігі зор жаңа үлгідегі камера. Құрылғыны таныстыру рәсіміне қатысқан тілшілердің айтуынша камера арқылы түсірілген бейненің сапасы күткендей болмады. Алайда сатылымға шығарылатын уақытқа дейін бұл кемшіліктің көзі жойылады дейді Samsung өкілдері. Селфи соңғы кезде кең таралғанына қарамастан кейбір қолданушылар үшін әлі де ерсі көрінетін іс-әрекет болып саналады. Я кейбірі өзін суретке түсіріп, оны ғаламторда жариялаудың мақсатын түсінбейді. Алайда селфи жасауға арналған тағы бір құрылғы пайда болғанын айту керек. Аталған камераның суретін интернетке де қысылмастан жариялауға болады. Игнас Кутавичус есімді фотограф өзінің суретін жасауда ескі технологияны қолданған. Аталған құрылғы пинхол камера деп аталады. Гаджетте обскур камерасының принципі қолданылады. Игнас селфи жасауға арналған бірегей құрылғыны энергетикалық сусының қалбырынан, белбеу мен металл кесіндісінен жасаған. Пинхол камераның объективі жоқ, бейне қара түсті пленкаға шағын көзге көрінбейтін саңылау арқылы жетеді. Құрастырушының камераны пинхол деп атағаны сондықтан, экспозиция жасау үшін бірнеше секунд қажет. Сол себепті фон бұлыңғыр болады. Ал адамның бет әлпеті қимылсыз болған себепті суретте жақсы көрінеді. Осындай бірегей ретро селфи пинхол камерасы арқылы Кутавичус өз достарын түсіріп, бұдан шыққан суретті интернеттегі қауымдастықтың біріне жүктеген. Әзірге осы, сондай-ақ әрбір шығарылым 24KZ сайтына орналастырылатынын естеріңізге саламыз. Пронет бағдарламасын әлеуметтік желіде бірге тамашалап, онлайнда әрқашан бір болайық.